Баршаңызға сәлем. Бұл Дохадан влог. Бұл влогта Дохадағы қызықты жерлерді, баруға болатын жерлерді көрсететін боламыз. Ең алдымен бұл ұшақта Qatar Airways Құранды тыңдап, неше түрлі кинолар көріп барсаңыз болады. Аэропортқа келе салысымен әдемілігіне таң қаласыздар. Өте әдемі заманауи Сингапурдан кейінгі меніңше әлемдегі екінші ең әдемі аэропорт. Аэропорттан шыға салып, бірде метроға мінсеңіздер болады. Аэропорттан шыға салып, қаншалықты заманауи дамыған ел екенін байқауға болады. Метроның өзі өте әдемі. Бұл gold деп үш түрге бөлінеді екен. Билетті алғаныңызға байланысты, карточкаңызға байланысты. Метро да өте, бұл надземный метро. Өте әдемі, заманауи әрі тез. Ғимараттардың өзінен байқауға болады қаншалықты дамыған заманауи ел екенін. Qatar Doha-ның өте әдемі, ғимараттары да әдемі, заманауи ерекше. Біз метроның әр станциясына түсіп, қаланы аралау үшін, көру үшін, барлық жерінен бір-біртіндеп түсіп, бәрін аралап қарадық. Қала өте әдемі. Рамазан айы болғандықтан көшелерде көп адам болған жоқ, көп нәрсе жабық болды. Бір жағынан бұл плюс, бір жағынан әрине минус. Көп адамдармен танысып сөйлесе алмадық, бірақ адамның аздығы да көп бір жағынан жақсы. Барлық жерін түсіре берсең болады. Барлық жері әдемі. Жағажайлары да өте көп, әрі әдемі, заманауи. Өздеріңіздің керекті заттарыңызды алып күнге қыздырып жатсаңыздар болады. Өте қызық, бірақ Катардағы барлық бағалар біздікінен әлдеқайда төменірек дүкендерде. Өте қызық, олардың жалақысы әлдеқайда көбірек, бірақ өмірге қажетті тамақ, киім деген заттардың өзі бізден бірдей немесе бағасы бізге қарағанда арзанырақ әлдеқайда. Тоже арзан. Біздікімен қарағанда өте арзан. Қазір біз пляжға бара жатырмыз, Qatar Beach-қа. Күн өте ыстық. 12-ден кейін өте қатты ыстық болады екен. Өте ыстық. Пляжға барып демалып, күнге киініп жатайын деп жатырмыз. Қаланың ортасында ғана адамдар жүр, негізінен бұл жақтың адамдары түсте, күндіз ерінде болып кешке ғана шығатын сияқты, себебі қаланың ортасы болса да Алматыға қарағанда машиналар өте аз. Ал қаланың шет жақтарында мүлде адам жоқ, жұмысшылардан басқа адам болмайды екен.
бұл жақтағы бағдаршамдағы жасыл түс тек 5-10 секунд қана жанып тұрады екен. Әрине, бұл көшенің арғы бетіне өту үшін өте жеткіліксіз уақыт. Әрине, бұл жағы ыңғайсыз екен. Жаяу жүргіншілерге көмесе жағдай жасалмаған, тез жүгіріп уайымдап өтуің керек. Көп адамдар қызылға да жүріп кетеді. Өте түсініксіз әрине. Жағажайдан кейін музейге келдік. Бұл жерде пайғамбарлар туралы мәліметтер. Жалпы өте жақсы қызықты музей екен. Егер Катарда болсаңыздар, міндетті түрде барыңыздар. Бұл жер суық вакиф деп аталады. Бұл жерде неше түрлі сувенирлар, туысқандарыңызға сыйлықтар алсаңыздар болады. Қатарда полиция қызметкерлері жылқымен жүреді екен, тәртіптің сақталуын осылай жылқымен қадағалап жүреді. Суук вакифті аралап сауда жасадық. Өте үлкен базар, аралауға ұзақ уақыт кетеді. Сауда алсаң да болады. Барлық қатерлігі ағылшынша біледі. Қайықтар бар, кемелер бар, әрине өздеріңізді жалғалып, немесе бірнеше адамдармен бірге болып, осылай суда демалсаңыздар болады. Индустар өте көп, шынмен де білмейін бір Индияда жүрген сияқтысың, Катарда емес, Катарда көбінесе арабтарды емес, индустарды көресің, пакистандықтарды. Және де өте настойчивы, такси, келіп қайта-қайта жағынан кетпей, такси деп, немесе өздерінің басқа да услугаларын предлагать етіп, шынмен маза бермейді екен. Бұл көрініс жағажайы, бұл жерге келіп барлық Катарды алақанындай көрсең болады, барлық әдемі ғимараттарды. Өте әдемі жер, міндетті түрде келіңіздер, суретке түсіңіздер, өте әдемі жер. Дубаймен салыстырғанда Катарда қымбат көліктерді азырақ көрдік, бірақ бұл жақтарда өте қымбат люкс көліктер бар. Де, Рамазан айында келіп тұрмыз біз. Рамазан айында өстіп суық вакифта ауыз ашар береді екен. Елдер өстіп очередьқа тұрып, ауыздарын ашады екен. Не беретін білмеймін, сол көлге келдік, адамдар өте көп. Біз қазір суық вакифта тамақ ішкенге, ауыз ашқанға бір ресторан іздеп жүрміз. Айналаны аралап. Ауызашардың уақыты болған кезде өте қатты бір дауыс шығады екен, бір атыс секілді. Біз өте қатты қорқып кеттік, сөйтсек бұл жақта солай белгі береді екен. Адамдардың бәрі сетінде өте қатты дыбыс. Ненің дыбыс екенін білмеймін, мылтық па, әлде шынмен де түсінген жоқ. Біз өте қатты қорқып кеттік, соғыс басталып кетті ма деп шошып кеттік, енді не істейміз деп жаман ойлар кетті. Сөйтсек бұл жақта ауызашар уақытында солай өте қатты жаңғырық болады екен. Күн батқаннан кейін адамдардың бәрі шыға бастады, көше адамдарға тола бастады. Шынымен бұл жақтағы өмір түнде күн батқаннан кейін басталады екен. Елдің бәрі үйлерінен шығып, қыдырып, серуендеп, нағыз өмір түнде басталады екен. Қайтадан Доханың аэропортына келдік. Қазір уақыт бар, Дубайға шыға дейін. Очередьті көрге барамыз бұйырса.
On the way to the water. Hold on to the handrail at all times for your own safety. Қатардың аэропортында болсаңыз, міндетті түрде сіздер очередьқа келіңіздер. Осылай тез 5 минутта жетіп алсаңыздар болады. Міндетті түрде барыңыздар. Өте әдемі жер. Шынымен де барсаңыздар өкінбейсіздер. Мы на него не поднимем. Мен осы видеоның астына Google Drive-қа Word файл салып қоямын, сол файл арқылы көрсеңіздер болады. Ол файлда Катарда қандай әдемі жерлер бар, барлық тізім бар, ашып көрсеңіздер болады. Бұл аэропорттағы осылай әдемі жасап қойған бейне бір сарқырама секілді керегеге өте әдемі көрінеді екен.